Мен сіздерге қазір кәжекейді қалай пішетінін үйретемін. Ол үшін міне сіздерге үйреткендей осындай лекал дайындап аласыздар. Осы лекал кәжекейге де шапанға да жарай береді. Мінекей қазір біз кәжекей аламыз. Кәжекейіміздің ұзындығын өзіңізге байланысты аласыз. Міне бүйтіп қарасаңыз, кәжекейіңізді сіз 60-70 сантиметр ұзын қылғыңыз келеді. Өкседен төмен түсетін. Или 65 істегіңіз келіп тұр. Мінекей 65 істейтін болсаңыз, осылай сызып аласыз. Міне белгілеп аламыз, бүйтіп. Сөйтіп, бұны былай сызамыз. Міне мен былай сызып алдым. Енді кәжекейдің мынандай не жағын түзу алып жіберсек болады, клештау қылып. Мен қазір сіздерге екі түрін көрсетемін. Міне былай алдым. Енді мына жерден 1 сантиметрдей алып, бұны былай қосып, қырқып аламыз. Міне тере-тере сызып, бұл бізде қырқылады. Запасын осылай 1 сантиметрден қойсаңыз болады, мына выточканы салсаңыз болады. Обязательно салу керек, қыналып тұрады. Мінекей осылай желеткіміздің бұл бір түрі. Қазір мен сіздерге алдын көрсетемін. Міне енді алды. Алды да сол мен сіздерге үйреткендей основасы, түп нұсқасы. Бұны да солай ұзындығын бірдей қылып аламыз. Мына жақпанан мінекей етіп қойып, осы ұзындық қанша болса, біз сонша аламыз. Бұл жақты 1 сантиметрдей алып, бұлай бетіп қырқып аламыз, думалақтап. Міне 1 сантиметр. Мына жағында тура солай сызып қоямыз. Мінекей үстіп осылай да істей аласыздар, болмаса принцесса выточка сияқты да істеуіңізге болады. Ол үшін біз мына екеуінің ортасын аласыз да, осы жерге мынаны қоса саламыз. Міне осылай қосып, мынаны соңына шейін қырқып тастауға да болады. Мен қазір қырқпаймын, бұл жерден бір екі түрін көрсеткім кеп тұр. Мынаны былай қойып қояйын. Мінекей осылай біз кәжекейді пішіп тігеміз. Ол үшін мына жерді жабу керек. Оны мен осыны неғып атқанда арасында көрсетемін. Енді бізде жағасын думалақ қып алады, біреулер осылай думалақ қып алады. Біреулер бұны 3 бұрыш қып алады. Міне былай. Міне осылай 3 бұрыш қып та алады. Алды ашық немесе думалақ қып алады. Міне көрдіңіз ба, бір основадан біз уже кәжекей шығарып жатырмыз. Мұқият қарасаңыз шлей қиын емес. Мына жерді белге шейін қостым. Кәжекейдің ұзындығын аламыз. Бұлай қарай бәрі осының өзі болады. Міне осындай кәжекей шығаруыңызға болады.